президенттік башқару еді. Жалғыз ғана біздің қырғыз елі өзін азық құшырда өзін маңдайына жазған үлішіні өткен көрініш болу есептіледі. Анткені парламенттік қиыраты бүтті. 5-6 партия көлі басы болуыны мойын өзіға мені ешекте айдап, өздері байып, біздің күші өз тайып, алар барған сайын ұшы өйді көтеріліп, біз бұл төмен түшіп, мәлі мүрзуға шейін түшіп қалдық. Ошандықтан президенттік башқару, бұл бардық жерде бар. Ошандықтан жаңа президенттер күшті мамлекеттер өсіп атпай оғату. Емі үшердің еске салып кетейін. Біз алдыға шығамыз деп ачып әлірдік деп, біз бірінші жолы Евразия аймағында, КМШ-ның аймағында бірінші парламенттік мамлекет боламыз, бірінші парламенттік башқару көтереміз дегенде, аябай дүйнөлік деңгейдегі ақылды кіші де, ойшыл кіші де, Владимирович Путин мен айтқан. Парламенттік жолды таңдап алу Қырғызстан үшін бұл аяғы бүткіс трагедия болады деп айтқан. Туп-тура айтқан. Конституция оңолмайынша біз оңола албайбыз. Бирок ишеним бар, үміт бар, ішімізге байлаған ушул конституция башкы біздің улуттук улуу мынча айтканда мыйзамыбыз, мамлекетибиздин эң негизги паспорту, документи болгон ошол жакшылап өтүп кетсе, Кудай буйруса, өлдү талды турмуштан кичине башыбызды көтөрүп, өзүбүздүн бутубузга туруп оңолуп кетебиз го деген ишеним бар да. Ошондуктан мен ойлойм, баарыбыз жапа тырмак шайлоого катышып туруп, бир гана кишини тегерегине баш кошуп, ошону шайлап алганса, өзүбүз кеңири да демелип калабыз, ишенип да калабыз.